дәл осы салада енді жастарға келіп жұмыс жасаймын деп өзім де ойламадым. Жас деген неше жас? Енді сіз жаңадан аға буынға өтіпсіз, әлі жастардың қатарындасыз. Қазіргі уақытта параллельно сіздер қанша жоба жүргізіп жатырсыздар? Биылғы жылы 3 миллионнан берді. Жаңағы оқуды бітіргеннен кейін сіз бірден жаңағындай мемлекеттік қызметке ешқандай тестсіз жұмысқа кіруге болады. Қазіргі таңда қанша жас ажырасты, қанша жас қанша дінге өтіп кетті, қандай дінде жүр. 80 мың теңгеге заманда ешқандай жас жұмыс істегісі келмейді. Асарын жасағаннан кейін біз енді қоғамға қандай үлес қоссақ екен деген адамдар уже 35-40-тан кейін пайда болатын шығар. Олардың жағдайлары бір мәз емес. Олар өздеріне алдымен көмек керек. Бір күндік дүниеге жаңағындай көп жылтыраған затқа алданудың қажеті жоқ. Ассалаумағалейкум ардақтаған қалдарыңызға. Бүгінгі кезекті подкастымызды жастар орталығының жетекшісімен бөлек бір сұхбаттар қойып, көпшілікті бәлкім мазалаған сұрақтарға жауап алайық дедік. Балжан ханым, қош келдіңіз. Рахмет. Негізінде подкаст бастамас бұрын қысқаша өзіңіз туралы айтып кетсеңіз, қай жерденсіз, қандай мамандықта істедіңіз? Жалпы мен есімім Балжан Ерболқызы, өзім Алматы облысының тумасымын, Жамбыл ауданынан. Жастар саласында жұмыс жасап жатқаныма 7 жыл болды. Ең алғашқы жұмыс орным осы Қарасай ауданынан басталған. Қазіргі таңда Жамбыл ауданында жұмыс жасаймын. Одан кейін соңғы 1 жылда Алматы облысында жастар саясатында осы жастардың біраз мәселесін шешіп, жаңадан құрылып жатқан кезде өзім басқармада жұмыс жасап қайттым. Қазір қайтадан өз өңіріме Жамбыл ауданына қайтқан жайым бар. Жалпы айтатын болсақ, енді өзім мамандығым жүргенімді бітіргем өнер академиясын, театр сыншысымын. Одан кейін екінші мамандығым заңгер. Дәл осы салада енді жастарға келіп жұмыс жасаймын деп өзім де ойламадым. Бірақ біз сияқты жалындап тұрған жастар жұмыс жасау керек, энергиясын жас кезінде мемлекетке беру керек, бір қоғамға пайдамыз тисе деп жүрмін. Сен де бір кірпіш дүниеде кетеңін тапты бар қалған деген әңгіме ғой Абай атамыздың. Енді Балжан өзі бір сұрақты қойып берейікші. Біз де бұрында ойлайтынбыз үлкендерге қарап, мыналар аз қалды ғой бұларға деп. Бірақ жасымыз 40-қа жақында қалса да біздің ішімізде в глубине души біз жаспыз. Мен лично өзім ойнағым келеді, күлгім келеді. Соған байланысты бірінші тематиканы анықтап алу үшін жас деген неше жас Қазақстанда? Енді былтырғы жыл статистика бойынша 14 пен 29 жас болған осыған дейін. Ал енді осы соңғы 1 жылда біз 14 пен 35 жас аралығындағы жастардың барлығын жастардың санатына өткіздік. Сондықтан 35 жас. Енді сіз жаңадан аға буынға өтіпсіз, әлі жастардың қатарындасыз. Жастықтан 3 жыл асып барамын деп. Негізінде өте керемет Балжан ханым. Енді менде бір тағы сұрақтар бар. Балжан ханым, енді сіздің жұмысыңызға қатысты жастар орталығының негізгі миссиясы мен мақсаттары қандай? Жалпы негізгі миссиямыз біздің жастар ресурстық орталығы деген, ресурстық орталық деген ол жастарға қолдау көрсету орталығы. Негізі көп адамдар бізді шатастырып алады мемлекеттік қызметкерлермен, немесе жаңағы жастарға бір шара өткізетін, идеологиясымен айналысатын бір орталық сияқты көреді, ештеңе жасап жатқан жоқ деп. Негізінде жастар ресурстық орталығы біз статистикамен айналысамыз. Қазіргі таңда қанша жас ажырасты, қанша жас қанша дінге өтіп кетті, қандай дінде жүр, немесе жаңағындай қай жас жұмыссыз, қай жас жұмысқа орналасты, әскерге барды, шетелге кетті, шетелден келді. Осы статистикалардың барлығын тікелей жүргізетін орталықтың бірі осы жастар ресурстық орталығы. Және де енді біздің басты міндетіміз жастардың бос уақытын тиімді пайдалану, одан бөлек жаңағы жастарды жұмыспен қамту, НИИТ санатындағы жастардың санын азайту. Яғни осыған қатысты уточняющий сұрақ. Қазір қандай бастамалар немесе жобалар жастардың дамуына ең көп ықпал етті деп ойлайсыз? Енді былай айтатын болсақ, осы Алматы облысы бойынша айтатын болсам, міне осы жақында ғана бізде наурыз айында жастар кадрлық резерві президенттің жанынан мемлекеттік қызметке орналасқысы келетін кез келген жасқа арналған керемет бағдарламамыз бар. Одан бөлек мемлекеттік саланы айтатын болсам, егер де сіз грантта оқыған болсаңыз мемлекетте, жаңағы оқуды бітіргеннен кейін сіз бірден жаңағындай мемлекеттік қызметке ешқандай тестсіз жұмысқа кіруге болады. Біздің жастар қазір енді ондай жұмыстан қашамыз ғой көбіміз. Сіз универді бітіріп келдіңіз, бірақ міндетті түрде грантта оқуыңыз керексіз. Сол кезде ешқандай тестсіз сіз жұмысқа кіре аласыз. Әкімшілікке ол енді көп адам біле бермейді. Бұл өте күшті маңызды лайфхак. Негізінде сіздер мемлекеттік жұмысқа кіру үшін, қызметке кіру үшін белгілі тестті тапсырасыз, бірақ
Бұл жағда егер сен грантта оқысаң, сен уже мемлекеттің белгілі бір іріктеуінен өттің деген сөз ғой енді. Сен ешқандай бір кедергісіз сол резервке кіріп, дальше уже бірінші қалай корпус Б бола ма? Корпус Б. Б-дан бастайды, сосын содан ары қарай өсуге үлкен мүмкіншілік болды. Енді сұрақ, қазіргі уақытта параллельно сіздер қанша жоба жүргізіп жатсыздар? Жалпы енді айтатын болсақ, одан бөлек жастарға арналған жаңа сіздің сұрағыңыз, бірінші сұрағыңызға қайтадан оралайын. Қандай мемлекет тарапынан қандай қолдаулар болып жатыр? Оның ішінде тәуелсіздік ұрпақтары 10 жасқа 2020 жылы статистика бойынша 1 миллионнан берсе, біздің мемлекет тарапынан жаңағы мәдениет және ақпарат министрлігінің қолдауыменен биылғы жылы 3 миллионнан берді. Ешқандай қайтарымсыз, ештеңе залогқа қоймай. 1 миллион 3 миллион өсті. 3 миллионға өсті. 10 адамға енді 3 миллион теңгеден берді. Өздеріңіз ойлаңыздаршы, өз кәсібін ашам деген. 3 миллион теңге. Иә. Енді одан бөлек былтырғы жылы 20 жасқа дәл осы жаңағы азаматтарды қолдау орталығының бастамасымен жаңағы оның ішінде мәдениет және ақпарат министрлігі бар, әрине сол кісілердің қолдауыменен Алматы облысының 20 жасына 1 миллион теңгеден грант берілді. Дәл солай 2024 жылда 20 жасқа әсіресе жұмыссыз жастарға НИТ санатындағы өз жобаларын қолдап осы 1 миллион теңгені ала алады. Яғни сіз айтып жатсыз ғой, ең пайдалы жобалардың бірі ретінде осы нәрсе бар, яғни адамдарға 1 миллион теңгелік грант беру ғой, қайтарымсыз. Ол бір жастардың бір мотивация жасау, жастардың қайтадан бір кәсіппен айналысуға бір өзінің үлесін қосты да. Ол бар, одан кейін енді жарайды, ол қайтарымсыз ғой. Қарап тұрсаңыз, қайтарымсыз гранттар жастарға өте тиімді ғой. Өйткені бізде өзіміздің баспанамыз жоқ, көп жастарда қазір қоятын залогқа немесе кредитный историялар дұрыс емес деген сияқты. Оны қалай мониторинг етесіздер? Мысалға, біреу алды, сіз жаңа осы эфирдің алдында сөйлескенде 6 айдай бір қадағалаймын деп жатсыздар. Реально енді 20 адамға Алматы облысында грант берілді. 20-сының қаншасы қазір енді белгілі мониторинг өтті, белгілі бір менторстводан өтті, белгілі бір бағыт алды, бірақ содан қаншасы қазір қалды? Мен айтатын болсам, өз тарапынан таза 20 адамның грант жұмыс жасап жатыр. Себебі осы жүйені енгізу үшін біз ұзақ уақыт жаңағындай жұмыс жасадық, сұрадық, қалай болады, қалай жасаймыз, қалай көрсетсек болады өз жұмысымызды деген кезде, жастарға ашық түрде болу керек деген кезде, мысалға біз құжатты қолма-қол алмаймыз. Бізде арнайы сайт бар. Сайтқа өткізеді, сайтта жұмысты өтіп алды ма, жаңағы белгілі бір грантты, осы гранттар бойынша міндетті түрде олар 90 сайын бізге отчет беріп отырады. Сайтқа кірсе барлығы ашық түрде көрсетіледі. Енді бұл жоба автоматты түрде адамдарды, жастарды шақыру мүмкін, бірақ негізгі сұрақ, мысалға білесіз, өзіңіз жаңа айтып отырмын, Алматы облысының төңірегінде жұмыссызбын деген адам сәл или еріншек, или бір мүгедек бола ма, или бір вообще бір дүниеден алыс біреу болуы мүмкін да. Соған қатысты сіздер жастарды қоғамдық жұмыстарға қалай тартасыздар? Осында бір семинарларыңызға, бір сабақтарыңызға қалай оларды шақырасыздар? Немен алдайсыздар? Жаңа осы мен айтатын болсам, мен өзім маман ретінде айтайын, толықтай жастар ресурстық орталығының қызметкерлеріне баға бере алмаймын. Бірақ та дәл осылай қазір жастар қызықпайды ешқандай дүниеге. Оларды тарту үшін біз ең алдымен СМИ арқылы, Инстаграм парақшалар арқылы, жаңағындай қызық дүниелер, креативный заттар жасау арқылы, өздерін көрсетуге деген мүмкіншілік арқылы, немесе бір кәсіп ашқан бизнесменнен сұхбат алу арқылы, қалай ашты, қалай жетті осы дүниенің барлығына мотивация беру арқылы ғана тарта аламыз. Қазір біз шара ұйымдастырып, сіздер келе қалыңыздар жиналысқа деп сырттан жастарды отырғыза алмаймыз. Әлеуметтік желі арқылы осы күнге дейін жұмыс жасап жатырмыз енді. Бірақ статистика бойынша айтатын болсам, тағы да оралатын болсам, былтырғы жылы жоба барысында 200-ге жуық өтінім келіп түссе жас проектке мысалға. Ал биыл осы 25 наурыздан, міне күні бүгінге дейін 4 сәуір дейікші, осы күн аралығында уже 220 адам бізге сайтқа өтінім берді. Енді қараңыз, былтырғы жылы біз 180 адам жоба барысында бір айдың ішінде өтінім қабылдасақ, биыл 10-15 күннің ішінде уже 220 адам. Сондықтан мен ойлаймын, былтырғы жылға қарағанда биылғы жыл міне уже жаңағы сарафанный радио дейміз, Инстаграм дейміз, сол сияқты жастар өздері қызығушылық танытып жатыр. Бірінен бірі естиді, көреді, жасалып жатқан жұмыстардың нәтижесін көреді. Сондықтан оның өзі үлкен көрсеткіш деп ойлаймын. 220 адам осы күнге дейін. Енді бұл міндетті түрде ол нормальный нәрсе деп ойлаймын. Ақша, халявный ақша дейміз ба, тегін ақша дейміз ба, грант, мотивация болғаннан кейін ол өте үлкен бір мотивацияның бар, 1 миллион теңге. Дегенмен де, одан басқа іс-шараларыңызда қалай сіздер шақырасыздар? Басқа шараларға енді
дұға айтасыздар ма? Жоқ, әрине мен енді шындықты айтайын осы жерде. Бізде белгілі бір өз аудитория бар, арнайы шақырамыз жиналыстардың барлығын. Бірақ осы жасап жатқан жұмыстарымызды Instagram парақша арқылы көрсетеміз. Жастар орталығының ең үлкен жетістіктері қандай болды дейтін болсақ, сіз қайтадан сол 1 миллион теңгелік проект айтасыз, одан басқа жоба айта аласыз ба? Енді одан басқа жоба мен айтатын болсам, жылдың соңында енді жастарға жаңағыдай бір кішкене қошемет көрсету үшін, жастарды бір көтеріп қою үшін біз арнайы 15-10 номинацияға дейін кей кезде өзіміз арнайы бір осы облыс әкімінің жастар сыйлығы заңғар деген осыған дейін ол көшбасшы жастар сыйлығы болған, аудан деңгейінде де өзімізше жаңағы аудан әкімінің жыл үздігі деген сияқты. Енді біз барынша қолдау көрсетуге тырысамыз өз тарапымыздан. Қандай қиындықтарға тап болдыңыз және оны сіз қалай шеше алдыңыз осы жастар орталығына қатысты? Тек қана жалақы мәселесі ғана болды. Мамандарды ұстау мүмкін емес. Сіз енді бір маман келеді, енді жұмысқа үйретіп жатқан кезде 80 мың теңгеге мына заманда ешқандай жас жұмыс істегісі келмейді. Мамандарды ауыстырып жатамыз, енді үйретіп бірдеңеге баулып жатқан кезде екіншісі кетіп қалады. Қазір мен кез келген сізге алып барып ресурсный центрға алып барып көрсетейін. Шын ғой енді айтатын болсақ, олардың жағдайлары бір мәз емес. Олар өздеріне алдымен көмек керек. Яғни адамдар тартылмайды дейсіз ғой. Енді бір сұрақ мына жерде как раз неден сұрақтан сұрақ туындап кетті да, жауаптан точнее. Сіздерде шектеу бар ма жұмыс істеуге, мысалы жаңағы юрист болсын, психолог болсын, яғни ол да жас болу керек деген сияқты. 35-ке дейін болу керек. 35-ке дейін жас болу керек. Бұрын 29 жастан асқандар біз жұмыстан шығарамыз. Өйткені уставымызда бізде жазылған міндетті түрде ауылдық округтарда нұсқаушыларымыз 35 жасқа дейін жас болу керек. Міндетті түрде жас болу керек. Яғни соның ішіне келу керек. Иә. Бәлкім сол үшін сіздер альтруистік адамдарды таба алмайтын шығарсыздар. Себебі асарын жасағаннан кейін біз енді қоғамға қандай үлес қоссақ екен деген адамдар уже 35-40-тан кейін пайда болатын шығар. Да. Ол уақытқа дейін ақша қайткен күнде де бір мотивация болады. Мен қазір даже ойлап отырмын, сіздің неде бәлкім басым көпшілік жұмыс істеп жатқан адамдар, олар әйел адамдар. Иә, жоқ, әйел адамдар деп айта алмаймын. Енді басқа аудандарды білмеймін, жалпы мен өзім ер азаматтармен мен қарап отырған қазір подкастында ертең саламыз ғой бөлісіп. Менің әлеуметтік желіні қолданатын оқырмандарым өзі біледі, 80% ұл балаларды жасаймын жұмысқа. Өйткені аламын өзім. Себебі неге десеңіз, ер азаматтармен жұмыс істеу жастар арасында өте тиімді да. Себебі білесіз, маргинал жастар бар, өте бұзық. Оның ішінде біз кей кезде болады атаман жастар татуға тырысамыз. Кішкене сөз өтетін авторитеті бар жастарды ауылдық округтарға, себебі бірдеңе жағдай болған кезде ол балалар кішкене басу айта алатындай, қандай да бір жағдай болған кезде кішкене артына сөз ілестіріп жанына ілестіре алатындай жастарды ұстауға тырысамыз. Сол үшін жастар саясатында енді біз гендерлік саясатты қолданамыз өз басым, бірақ көбінесе ұл балалармен жұмыс жасаған ыңғайлы. Ал сіздің айтып отырған статистика ретінде, мен түсінемін, 80 мың айлыққа ол жаңағы таңертең 9-да барып 6 жарымда қайтатын, декреттен шығып әйтеуір жолдасыма кішігірім көмек болсын деген сияқты қыз балалар жұмыс істейтін шығар деп айтқыңыз келіп тұрған шығар. Иә, сондай формат. Жалпы енді плюс енді ауыр жұмыс, енді бәлкім менталдық түрде ауыр жұмыс болуы мүмкін басқа миға, бірақ енді адаммен қоғаммен жүргеннен кейін оған бәлкім сабырлық жасай алатын, тек қана енді бұндай айлыққа жұмыс істей алатын бәлкім тек қана әйел адамдар шығар деген ғой қоғамға. Алматы облысында мектеп оқушыларының арасында берілетін стипендиялар, гранттар бар ма? Дәл осы тәуелсіздік ұрпақтары, жаңағы айтқан 3 миллион теңгені мектеп қабырғасында оқитын 14 жастан асқан 18 жасқа дейін алады. Былтырғы жылы сіздерден 1 миллион теңгені мынау Елтай ауылдық округынан алды ғой, өтірік айтпасам, ана жігіт қамшы ертоқым жасайтын. 1 миллион теңге. Проектіне бизнес. Мектеп оқушысы қайдан естідің десем, ұстазым айтты, біз мұғалімдерге де айтамыз, бізде мынандай проект болайын, қатысын, балалар көрсін, бағын сынап деп. Енді стипендия арнайы, мен ол жағын білмеймін, білім бөлімінен болмаса, нақты менің қолымда ақпарат жоқ. Бірақ біз жаз айларында, мектеп айларында оларды маусымдық жұмыспен жұмыс жасата аламыз. Жаңағы жасыл ел еңбек жасақшылар. Ол 16 жастан асқан мектеп оқушысына арналған, яғни айтқанда кәмелеттік жасқа толған, ата-анасының рұқсатымен нотариально жаңағы баламды осыншама сағатқа жұмысқа тартуға рұқсат беремін деген. Ол жерде енді мұрын айтындай жұмыс жоқ. Қоғамдық жұмыс барлығы бірге жүріп, ардагерлердің үйіне бару, көше тазалау, өзінің тұрып жатқан жердің ауласын тазалау деген сияқты үлкен бір айтқанда Алматы облысының 1200-ден аса жасын жұмыспен қамтитын керемет жобасы. Мектепке баратын кезде киімдерін алса да ата-анаға үлкен көмек.
Күшті. Негізі бұл жерде мен қосып айтқым келетін дүние, ол енді бәріміз азық-түлік таратамыз, көмір таратамыз, тамақпен таратамыз мысалы біз да жүрген кезде. Бірақ оның барлығы бір жара шыққан кезде иммунитетті емдеудің орнына соның бетіне бір крем маз жаққанмен бірдей деп ойлаймын. Соған байланысты мынау Қаскелең KZ оқырмандарының арқасында, біздің команданың арқасында өткен жылы біз бір жоба бастаған еді, Дарабоз деген. Дарабоз Нижний пробел KZ-ке кірсеңіздер болады. 14 оқушы Қаскелең қаласынан таңдалған. 7 қыз, 7 ұл, айына орта есеппен 60-70 мың теңге оларға стипендия берді. Жақсы оқығандар үшін ба? Біз таңдалған балаларды біз ары қарай ағылшын тілін дамыту үшін, жақсы оқыған үшін ол ай сайын жалғасып келе жатыр. Әлі күнге дейін, қазір олар 11-ші сынып оқиды. Тегін жаңағы ЕНТ-сына, ОБУТ-сына дайындықтарын өтуде, и одан бөлек менторлық бір қызмет алуда. Бірақ бұның біз қарапайым бір медиа жобаны істеп жатқан дүниесі. Ондай енді жасап жатқан бізде орталықтар көп. Ана Қонаев қаласында да арнайы бір бірлестік бар. Дәл осылай сіздер сияқты жаңағыдай балаларға стипендия қойып жұмыс істетіп жатқан бірлестіктің атын Жарық қой демей отырып айтпасам. Ылғи да мені бір белгілеп жатыр. Мен ішіне бір қарап көріп, танысып көргенмін ол жігіттермен. Тану да мүмкін қазір көретін де шығар Инстаграмнан. Бүгінгі таңда ол кісілерде уже өтірік айтпасам бір 100-ден асатын оқушылар, шәкірттері бар. Тек қана стипендия ғана емес, ол жерде жаңағы жан-жаққа турлар жасайды, осы жақсы оқитын оқушылардың ішінде. Сосын киіндіреді деген сияқты өздері бір арнайы бір не қойып қойған, мотивация ретінде болсын деп жастарға жақсы оқуға деген бір құлшыныс болсын деп шахматтың кружоктарына тегін барады, бассейнге тегін барады жаңағыдай. Қазір бір кішігірім блиц сұрақтар қойып жіберейік. Таңғы рәсіміңізде кофе ма, шай ма? Кофе. Қандай кітапты оқып жатырсыз қазір? Мен енді кемел адам тастамаймын, оқимын. Хоббиіңіз? Хоббиім де сол кітап оқу. Сүйікті фильміңіз? Мен өкінішке орай фильм көрмеймін, бірақ осы соңғы уақытта көрген Қырғызстанның киносы Пейш деген кино, 10-да 10 балл беремін, өте қатты ұнады. Егер супер қуатыңыз болса, ол не болар еді? Менікі ма? Жылдамдық. Жылдамдық, супер. Кәсіпкер болудың ең үлкен артықшылығы неде? Қоғамға көмектесе аласың, ешкімге тәуелсіз боласың. Жетістікке жетудің бір құпиясы? Тайм менеджмент, уақытпен жұмыс жасау. Қиын кездерде мотивацияңызды қалай сақтайсыз? Аллаға тәуекел етемін. Сабыр сақтаймын. Ішіп кетпейсіз ғой сен? Ішпеймін. Бір күнде өзгерте алатын нәрсе? Бір күнде осылай, әкім болу емес былай деген кезде? Деген кезде ма? Ойланбапты. Айта алмаймын даже. Келесі үлкен мақсатыңыз? Әйел адам ұлтты емес, ұрпақты тәрбиелеу керек ең алдымен. Саяхаттағы ең ұмытылмас орын, саяхат жасаған жерлеріңіздегі? Мен өкінішке орай. Давайте Алматы облысын айтайық. Шетелге шықпаған, бірақ Көлсай. Сүйікті тағамыңыз? Мясо по-албански деп па? Албан екенімді айтып қояйын. Жоқ, ондай да бар ма не? Иә, ол албандар ғана біледі ол тамақты. Өзіңізді бір сөзбен сипаттаңыз? Білмеймін енді. Супермен? Супермен емеспін, точно. Алдым бар, артым жоқ адам мен негізінде. Сондай бір болады ғой. Адамдарға ренжи алмаймын. Сондай адам. Ақкөңілсіз. Кез келген тарихи кезеңге саяхат жасау мүмкіндігіңіз болса, қай уақытқа барар едіңіз? Білмеймін, томирист болғым келеді деп па? Томирист болатын бедім сол заманда білмеймін енді. Сенің несі топ досың томиристерге жіберілді. Самооценкасы ба? Өмірлік ұстанымыңыз қандай? Өмірлігім ұстаным жаңағы айттым ғой мен сізге. Менің мақсатым негізі ұлтты емес, өзімнің ұрпағымды тәрбиелеу. Менен кейінгі ұрпақты, өзімнен туылған балаларды, бауырларын олардың. Соңғы бір жақсы тәрбие берсем, артынан есіп жатқан іні бауырларыма, жастарға. Яғни бұл кен дүние егемендігіміз аталарымыздан қалған бір мирас емес, өскелең ұрпаққа бір аманат дейсіз ғой, соны ары қарай жалғасып кетсек деп. Өте керемет, жақсы сұхбат болды деп ойлаймын, Балжан ханым. Сіз өзіңіз енді жастарға бір 35 секундтық бір үндеу жасаңыз болады. Енді білмеймін, әйел бастаған ел оңбас деп жатады ғой, жалпы осы жақында ғана бүгін салатын шығармын, өзім арнайы пост жазған болатынмын. Бишімбаев туралы ма? Бишімбаев туралы деп айта алмаймын.
енді қоғамда ер азаматтар барлығын жеткізіп барлығын жасап отырса, әйелдер де қоғаммен бірге, еркектермен бірге жаңағында жанын жеп өзін көрсетуге тырыспайтын еді. Ең бірінші мен айтамын, тәрбиелеген кезде мынау жастардың бәріне айтқым келеді, қыз баланы сыйлауды үйрету керек болды. Қоғам тәрбиелеу үшін бізге ең бірінші құрметтеуді үйренуіміз керек, бір-біріміздің қадірімізге жетуді. Себебі бәрі уақытша ғой, қызмет те уақытша, ешкімнің әкесінен қалған ештеңе жоқ деп айтқым келеді. Сондықтан да бір күндік дүниеге жаңағындай көп жылтыраған затқа алданудың қажеті жоқ. Мен өзімнің ойым жеке, бірінші адам өзінен бастау керек өзгерісті. Ешқашан ешкімнен өзін жоғары санамау керек. Жастар енді ол қоғамға мен не істеймін, ойбай, немесе мен жасап жатырмын ғой деп те ұрандататын дүниесі жоқ. Жастар саясаты деген кезде жаңа тағы айтқым келеді, бізді алады мына туыстап алға Қазақстан, жаса Қазақстан флешмоб дейтін бір орталық деп ойлап қалуы мүмкін. Сондықтан мына өтірік дүниенің бәріне ілесе бермей, араздатуға ілесе бермей, біздің қай кездегі де тарихымызды жоққа шығармау керек. Мына 30 жылда бұрынғыда біздің елбасы деп жатамыз ғой, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың билеген кезінде ұмытып кетпеуіміз керек, потому что біз тарихты ешқашан ұмытпауымыз қажет. Әрбір заттың, әрбір дүниенің өзінің орны болу керек. Сондықтан бізге байланысты деп ойлаймын, көп зат. Қоғамды надан емес, өзгертуді өзімізден бастайық. Елдің болашағы біздер ғой.